Жарнамаға дейін Кенжебек Жандосқа билікті Розаға беріп тастадым деген пікір айтқан еді. Жандос, не дейміз оған? Енді бұл жерде подкалу үшін сен анау... Жоқ, мен түсіндіре кетейінші тағы. Былай, негізі, екі жас бір-бірін мақыл жұп болдыңыздар ғой, сыйласады, білесе, танысады ғой да. Мұнда уже сыйласу емес, әлі басыну болып тұр да, ол басыну болғаннан кейін жігіт өзі соған себеп беріп қойып отыр. Тоқта, мен айтайын, жауап берейін, тыңда. Жай, айта ғойшы. Подкалушникте бір айттың, дұрыс па? Мына жерде нағыз подкалушник сенсің. Солай бір емес, екі рет қайтарып, одан кейін мен қызғанам, мен бүйтем деп, нағыз қатынжанды сенсің бұл жерде. Шындық қой ол. Алай дұрыс. Жоқ, мына жерде. Жандос, бір минут. Былай да. Шындық қой ол не? Жандос мырза, мынау қазақта сөз бар да. Иә, дос мырза айтыңыз. Қатынды бастан, баланы жастан дейді да. Көрдің ба? Осын бекер айтқан жоқ сенің атаң. Еркек емес ез екенін дәлелдедің. Басында қалай ұстау керек екенін. Келген кезде бұл кісіні қатты ұстау керек екенін. Енді еркелетіп барлық нәрсені айттың да соңында тыныш отыр дейсің. Әрине тыңдамайды. Уақыт өтті. Болды. Все, свой шанс пропустил. Бұл сені қазір 3 күнде айтып отыр ғой. Ертең Құдай қаласа үйленесің ғой. Үйленгеннен кейін әр 3 минут сайын әр 3 қадамыңды бақылайтын болады. Содан соң жандос. Мына жерге айдана келді. Бірақ бір еркектің бетін жыртып сен мынандайсың. Сіздердің намыстарыңыз қайда деген әңгіме айтпаған. Ол біріншіден, екіншіден менің бетіме қарап қатты сөйлеп айқайлаған жоқ. Сыпайы тәрбиелі, жасы менен үлкен болса да өз орнын білді. Соның өзінде де бетіме келген жоқ. Понимаешь, тәрбие қайда жатыр. Сезім бар екен деп оянды. Баян, не болды? Тыңдайықшы бір минут. Дәурен, жүріш, пожалуйста. Мәселенің бәрі жаңа 3 күн хабарласпағаннан болып тұр ғой. Бұл жерде Жандос, сенің түкте уайымдайтын нәрсең жоқ. Роза сені түсінбей жатыр, мен 3 күн хабарласпады деген бір 30 күндей көрдің ғой, дұрыс па? Кезінде өзімнің басымнан өткенде 3 күн емес, бір ай хабарласпаса да іздемей жүре беретін едік қой, дұрыс па? Бір сен өзіңе сенбейсің, Роза, бірінші айтып қояйын, саған реніш болмасын арада. Сен өз өзіңе сенбейсің, сондықтан өзің жаның тыпыршып Жандосқа хабарласа бересің, хабарласа. Жігіт деген сен өзі іздеу керек қой, дұрыс па? Неге сенікі орынсыз бұл жерде? Неге сен өзің іздейсің оны? Роза, бұған дейін, сенбіге дейін күнде хабарласып, күнде кездесіп тұрдық қой. Жоқ, күнде хабарласып тұрыпсыңдар да, енді қолы тимей қалса сонда бір 3 күн хабарласпаған дау қып отырсың, мына жерде болмашы нәрсе, дұрыс па? Иә, 3 күннің өзі мен үшін. Жоқ, өзіңнен өзің бәле іздеп отқан адамсың ғой сен, сөзің ашық айтқанда. Мен сенен қайдан білемін, кешегі істеп отқан анау. Жоқ, оны қоя бер, кез келген адам келген көе жаңа адамды көргенде таңғалады, бәріне реакция болады, дұрыс па? Болмашы нәрсеге. Біріншіден де саған Роза, қызғаныш деген сен қызғаныш еркекті қызғанам деп ешқашан да жәннатқа кіремін деп айтпай қой. Сен Аллаһтың күйеуінің разылығын алғанда ғана не қыласың, бақытты боласың, соны айтпағым саған. Негізі онда реакцияны біздің қатысушылар жиі береді. Оның алғашқысын бір көрсетейікші, ескертсір болады. Майдос. Міне? Айдоста сонда реакция бар. Жоқ, Айдостың жұбы жоқ қой. Айдостың жұбы жоқ қой. Жандостың жұбы бар ғой, мен бармын. Айдостың ертең жұбы болса да сонда реакция көрсетеді. Иә, Роза. Жұбым болса да, қайта, жұбым жоқ кезде аузым жаптым ғой. Жұбым болса аузымды ашып таңғалатын едім. Сондықтан сен ешқандай қам жеме. Роза ханым, мен сізге айтайын. Сіз анасыз ғой. Сіз көпті көргенсіз, дұрыс па? Отбасының қалай ажырап кеткенін білесіз. Неден? Осындай болмашы нәрседе, болмашы дүниеден екі жастың бір-біріне ренжісінен ажырасып кетеді, дұрыс па? Сіз сондықтан сіз өмірлік тәжірибеңіз бар. Қайта сіздер, Жандос братан, сіз бізге үйрету керексіз. Қалай өмір сүруді, еркектер қалай әйелді басқаруды, әйелдің рөлі қандай екенін сіз үйрету керексіз. Ал сіздердің екеуіңіздің мына істеген тірліктеріңіз бір баяғы бір 9-8 жастағы бір Аленамен жүрген кездерім есіме түсіп жатыр. Шынымды айтайын, кешіріңіздер әрине. Жандос мырза, Дәурен, қойшы, хорошо. Сен өйтіп адамды төмендетпей ақ қой, қатынды басқарып отыр. Осында осы жерде Раушан келгенде өзің қашып кеткенсің Раушаннан, білесің ба? Шошып безген кім? Айтшы. Бопты. Жандос мырза. Раушан темасын қозғасам, қазір сен вообще емес кетесің. Сенің арғынсың ғой, Абай атаң айтып кеткен. Абай деген тобықтыдан шыққан, сол айтқан. Кімнен жеңілесің десе, ақылсыз. Тура сен ғой. Мынандайдан күн сайын жеңілемін деген. Тура сен, жеңілдім мен сізге. Болды, білдірмей қой мына жерде. Дәурен. Кеш. Барлықтарым. Мына жерде жаңа негізі өзім сөзім бастаған кезде жеке пікірім деп бастадым. Ешкімге тигізетін ойым болған жоқ. Барлықтарың қайтысы, Айдос саған да қатысты, Кенжебек саған да қатысты, сөйлеп отырған қыздар барлықтарыңа қатысты. Мен кеше де айтып отырмын, адамның жамандығын іздегенше жақсылығын іздейікші деп. Жақсылығын іздейік, сыйласа білейік деп айтып отырмын. Неге бұл Жандосқа тисе береміз? Тисіп шаршап кеткен жоқпыз ба? Шаршамайды бұлар тисемей. Ей, тиіспей ақ қояшы, давай. Тиіспей ақ, наоборот.
бір-бірін түсінуге шанс берек те, возможность берек, сол кезде бір-бірін түсінетін шығар, мүмкін қазір екеуі сырласып бір мәнін табатын шығар деген сияқты ойдамын да негізі. Давайте Айдар ханым қарсы болса, екеуі сөйлесіп көрсінші, біздің пікір қазір ұрсырып жіберетін сияқты болып көрініп тұр маған. Иә, иә. Айка? Дәурен, бұл жерде әдемі болып кете салудың қажеті жоқ. Үнемі Жандосқа тиісетін сен ғой, сен бастайсың ғой. Мына жерде отырып алып, ессің, еркек емессің, отчет беретін сенсің деп бірінші мына балдардың құлағының бәрін көтерген сенсің. Құлағын көтеріп кетті. Иә, Айдостың құлағын көтерген. Мен Роза ханымға айтайын деген, Роза ханым, Айдосмен сөйлеп алайыншы. Роза ханым, мен сізге өткенде айттым, сұрақ қойдым сізге. Роза ханым, Жандостың жасы кіші. Ертең жас қыздарға қарайды дедім. Соған сіз қалай қарайсыз дедім, қызғанбайсыз ба дедім, қарамайды, қаратпаймын дедім. Жарайды дедім, қарады ғой мына дәлелі. Бұрында болды, қойшы деме тұр. Сіз өз-өзіңізге, өз-өзіңізге уверенсіз, бірақ қарайды Жандос әлі жас қой, жас қыздарға қарайды. Сосын Роза ханым, сізді түсінбей отырмын, Айдостың айтатын сөзінің жаны бар да, бір жас қыздар құсап. Телефонын көтермейді, анаған қарайды, мынаған қарайды. Сіз салихалы әйел ретінде бізге өнеге көрсетудің орнына мына жерде келіп Жандосты жамандап отырсыз. Жандос қарындасына жан ашып барлығымызбен сөйлесті. Қарындасыма қалай көмектесем, мына концертке кімді шақырам, билет өтпей жатыр, мына билетті сатып алған адамдармен соттасып жатырмыз, оттасып жатырмыз деп күнде неше түрлі проблемалар айтады. Сіз, значит, оған көңілді басқа жақта неге хабарласпайсың деп тисе беретін болғаннан кейін, немесе басқа нәрсені айтатын болғаннан кейін ол телефонды көтергісі келмейді, шаршайды, жүйкесі жұқарады. Жоқ, сол ситуацияны неге маған айтпайсыз? Сіз қызық емес сияқтысыз Жандосқа. Өйтіп айтатын себебім Жандос айтады. Роза дейді, маған ақшаң бар ма, ақша берейін ба, анау мынау деп айтады дейді. Сонда сіз Жандосты ақша беріп, ақшамен баурап алғыңыз келді ма? Жандосқа қызық болмай бара жатқан сияқтысыз. Біздің әңгімеміздің түсінгеніміз Жандостың әңгімесінен қарап, біздің ой түйгеніміз сол болды. Жоқ, ол жерде болға, мен айтайын, Роза барынша қамқорлығын көрсеткісі келеді. Роза айтады, ертең сен біз семья болып кетсек, менің үйімде тұрасың, жұмыс істемейсің деп айтады мысалы үшін. Тыңдаңыздар. Сондай ма? Содан кейін сондай, иә. И одан кейін айтады да, маған көбінесе қазір мен жұмыс жүрген түптен, маған айтады да, ақша керек па? Жандос, қиналмай айт, мен сені карточкаңа лақтырамын. Карточкаң Каспий Голдтың жүйесі. Ол қамқорлығы дейсің ғой. Қамқорлық қой ол жерде тұрған. Ол қамқорлық ақшамен айналдырып алу деген не емес. Мен ақшаға сатылып еркек емес, еркек адамды төмен түсіру ғой. Білесіз ба? Неге қамқорлық емес? Жоқ, еркек адам ғой, 12 мүшесі сау адам. Жоқ, менің жұбым болашақ менің күйеуім. Болашақ сіздің күйеуіңіз болса, үш күн хабарласпады деп мына жерге дүйім жұрттың алдында оның позорын шығарып отырмайтын едіңіз. Болашақ менің жарым ғой, мен жаман жасырайын деп отыратын едіңіз. Айгерім, өзің жігітке ақша беру жайлы не ойлайсың? Жоқ, өзің бердің ғой. Жоқ, мен жігітке ақша берген жоқпын, мен танысыма ақша бердім, досыма ақша бердім. Бүйтіп жұп болып жүрген жоқпыз. Жігіт емес ол, иә. Ол екеуі просто. Жандос, өзің де білесің ғой, оның жігітім емес екен. Неменеге мына жерде енді басқаша сөйлеп отырсың? Мен Розаға басқаша сұрақ қойып отырмын. Ол жігітім емес менің. Жігітім болса, махаббатты таңдайтын едім деп, махаббатты таңдап кетер едім осы жерде. Соның етегінен ұстап. Ол жігіт емес. Енді танымайтын адамға қалай бересің? 1 миллион 500 000. Жандос, ақша туралы мәселені бұл жерде менің темам емес қой. Сен айттың ғой маған, дұрыс па? Роза күнделікті маған ақша ұсынады. Қандай оймен ұсынатынын білмеймін. Роза маған күнде ақша берем дейді. Мен содан кейін ұялып жүрмін дедің, дұрыс па? Жоқ, мен ұялып қабылдай алмай жатырмын, қабылдамаймын дедім оның ақшасын көп жағдайда. Просто жұмысы жоқ, мен оны түсінемін. Роза, саламатсыз ба? Роза, саламатсыз, қош келдіңіз. Сізді қатты түсініп отырмын. Егер де менде жігітім сіздің орныңызда болатын болсам, 3 күн жоғалып кететін болсам, мен не істейтінімді білмейтін едім. Шынымен де. Істейтін айтшы, айтып берші бізге. Жоқ, просто қазіргі, жоқ, қазіргі балалар негізі басында жоқ сөйлесіп жүресің, бірақ та кейбіреулер жоғалып кетеді. Бұл жақта отчет беру емес, просто қандай жағдай болып жатқанын түсіндірсең болатын еді ғой, 2-3 күннің ішінде. 3 күн, 3 күн. Мысалы деймін да, өзіңде психологсың, қаншама клиенттермен жұмыс істейсің. Жандос, егер де мысалы мен сенің клиентің болып баратын болсам, осылай жігітім мені 3 күн ішінде сөйлеспей, хабарласпайтын болса, не істейтін едің? Мен мысалы үшін психологиялық тұрғыдан онымен бірінші сөйлесіп аламын, не себепті жоғалыпты, ол жігітті де шақырамын, екеуін бірге татуластырам. Ау? Трубканы жоқ болып алмасашы? Табамыз, ол құдайға шүкір, Қазақстанда тұрып жатырмыз. Барып болсын табам, не переживай. Қандай ақыл беретін едің, кеңес беретін едің? Сен психологсың ғой, ол жақта всегда психологпын деп айтып отырасың. Оны бірінші кезекте ішкі жан дүниесіне кіре отырып, успокоить етіп, содан кейін барып бір жұмыстар істейміз. Қандай жұмыстар екен бұл жерде айтпай ақ қояйын.
Хорошо? Лично айтум керек, мен секрет мен ешін бөлмем. Бөлсем. Бөлспеймін. Саламатсы. Мен Розаны мықты түсінем. Неге себебі біздің Жандос ағамыз бірінші күні, үшінші күні хабарласпай, еще бүгінгі кеше күні келген үміткерге ауызын ашып қараған ол ше негізі майның үстіне от жаққандай болды шынын айтқанда. Оттың үстіне май құйды дейсің ғой. Оттың үстіне май құйды дейсің ғой. Иә, короче, түсіндік қой. Бірақ мен өзім қызғаншақ емеспін, бірақ енді бәрімізде енді етпен сүйектен жаралғаннан кейін какой-то бір сезім болады. Тем более екеуіңіз біраз уақыттан бері жүріп жатсыңдар. Біз көріп отырмыз Розаны қалай сені жақсы көретінін, Жандос. Жаңа да перерывтың уақытында, реклама уақытында мен аңдыған емес, бірақ көріп қалдым, Роза жүгіріп барып аяқ киімін жөндеп беріп жатыр да. Оның барлығы назар аударған оның барлығы как-то Жандосы мен сен орында бар ғой басқаша поступать сен 3 күнде мен хабарласатын едім қалайды түнде болсын күнде болсын хабарласатын едім жоқ жоғалып кеткен жоқпын ғой осындамын мен бірден айтайыншы мен құдайға шүкір деймін осы қалауымның бар болғанда болмағанда Жандос сен тіпті таба алмайды екен бұл қыз рахмет қалай таба алмайды жоқ бұған дейін күнде хабарласып тұрады күнде и бас үш күнде адресін біледі ғой машинамен күнде өзі келеді өзі тауып алсын дейсің ғой жоқ өзі тауып алсын емес просто мен уақытым болмады уақытым мысалы үшін оның арасында менің жұмыстарым бар клиенттерім бар солар шақырады жоқ сенің уақыт болған жоқ үшін сені ешкім айыптап тұрған жоқ Жандос түсіндіріп айтып берсе екен деп отыр таппадың ба сонда мен даже басқа бір адамдардың телефонымен сөйлесуге де уақыт болған жоқ шыны керек Жандос, Роза, сіздерге қарап, қазірші кішкентай баланың тірліктерін, жаңа кішкентай баланың тілдерін айтып жатырсыздар. Былай қарап тұрсам, күлкім келіп отыр, да, кәдімгідей. Мен бар ғой, Дина. Жоқтай тұрыңызшы, мен айтып алайын, Динамыз Диана. Мен Дәулетке үміткер болып келген кезде бір осындай ситуация болған. Мен 21 жастамын, Дәулет 22 жаста. Кішкентай баламыз ғой, былай қарап тұрсаң. Ал сіздердің жастарыңыз деген айналайын ау болып отыр оның жанында. Бірақ бұны айтудың дым қажеті жоқ. Мен Жандосты қолдаймын. Не үшін? Өйткені мен өзім де дұрыс жасамадым деп ойлаймын. И Жандосты қолдаймын. Неге? Қызда қалай қылық болады ғой, жігітті бауырап алатын. Сол қылығымен жаңағы қалай айтса болады жеткізе алмай жатырмын солай бір бірін баурап алсаңыз ол сізге бір ақ минутта әшейін звондап отырады түсініп тұрсыз ба соны бір жағынан бұл дым не емес күлкілі нәрсе мен үшін шын айтамын негізі иә қыз қылығымен немесе қулығымен баурап алу керек болды жасы кеп қалған деп жатыр ғой мен жасым жасы кеп қалған дегенде отыз бірдеңеде болса да мен жандостың жанында болғанда өзімді кішкентай қыз сияқты сезінемін Жандос, мен сізді енді қараңызшы біз қартайып бір прям бір жүзіп жетіп жатқан жоқпыз. Жандос, мен сізді көріп отырмын. Біз 30-35-теміз, жүрегіміз жас. Жоқ, енді жас болғанмен біздің жасымыз бөлек, сіздің жастарыңыз бөлек қой. Ау, ау, ау. Бір ауыз сөз. Мына қазақта сөз бар. Кербез қыз қартайғанын білмейді дейді. Сондықтан, жүр шынымен, шынымен. Кербез қыз қартайғанын білмейді дейді. Сондықтан да кез келген нәрсенің өзінің возрастың, әрбір жастың өзіне бір белгілі бір жасайтын, істейтін тірлігі бар. Роза ханым, өтініш, біз Жандос арамыздағы психолог, жалғыз психолог. Бұл кісінің бақыт, бұл кісі бақытты болса біз қуанамыз. Сондықтан бұл кісіні жерге тыға бермеңіз. Қайта бұл кісіні шығарыңыз жоғары қарай. Баса бермеңіз. Машинаңызға мінгізесіз бе, үйіңізге барып құтақ қоясыз ба, өзіңіз білесіз. Бастысы Жандосқа дұрыс нәрсе айтыңыз. Екеулеріңіздің ортаңыздан дұрыс ұрпақ пайда болса екен деген сондай тілек батам бар. Әумин деп қоям арасында. Мен бүгін да Айдосқа риза болып отырмын да. Айта кетейінші. Өзі қазақпын дейді де бірақ жыртық джинсы киіп отыр мен соған таң қалып отырмын неге ондай тұршы көрсетші көрсетші тұр тұршы ана жерде жыртық джинсы киіп алған мә білмеймін қатты емес естимін ала ботаның жүнінен тоқылған шалбар киім ба жоқ әлде қойдың жүнінен енді нағыз қазақ деген мынандай жыртық джинсы кимейді ғой Айдос күніге шапан киіп жүрші онда шапан кисші тақия киіп жүр вот міне сара ханым не дейді екен енді роза ханым мен бір мысал ретінде мына адамды ренжітетін туралы бір айтып кетейін бір шалдың бұзық баласы бопты көршілерін туған туысқанын бәрін ренжіте бергеннен кейін шал айтты әр адамды ренжіткен сайын бір шегеден қағып тұр 30 күннің ішінде деп әр жақсылық жасаған сайын сол шегені суырып тұр 30 күннің ішінде сонымен барлық шеге суырылып бітеді 30 күннің ішінде содан кейін шал айтыпты ана тесіктердің бәрін енді жама деп қалай жамайсың ағаштағы тесіктерді баласы ары нетіпті беріне таки жамай алмай қойыпты жаңағын жаба алмай қойған сонда әкесі баласын айтыпты адамның жүрегі де осы тесік болып қалады жаман сөздерден кейін сен қаншама жақсылық жасағанымен ол орнына келмейді деген
Сол жинде бірінші атылып, адамның жаманшылығын бетке басарын алында, ең бірінші адам баласы ішкене ойланып, сабыр деген сөз, саралтын деген содан шыққан ғой. Вообще өмірде, мына ақ қағазды да сол. Аппақ, А4 ақ қағазды мұжып-мұжып, лақтырыңызда, соны қайтадан өтіктеп, соғапында орнына келтіре аласыз ба? Қанша өтіктесеңіз де, қанша нетсеңіз де, өмірі ол нәрсе неге келмейді. Сол үшін де қазірден бастап, адам өзін-өзі қалыптастыру керек жақсылыққа. Сабыр сақталу керек. Ол сабыр деген нәрсе, ол білмеймін, ол бір Алланың берген нұры сияқты адам бойына. На тұла бойыңда ол нәрсе сенің дамып, пісіп, жетіліп тұру керек. Дұрыс айтасыз, Сара ханым. Рахмет. Зарин. Негізі, қыз жақсы көрсе де кінәлі, жақсы көрмесе де кінәлі, әйтеуір кінәнің бәрі қыздан. Бірақ қазір мына нәрсеге қарап отырында, біз барлығымыз емес, біразымыз Розаны жазғырып жатса да, басасың анамнау деп. Басында Жандос сөз соған көнген жоқ па? Жандостың өзі айтқан жоқ па? Мені басса баса берсін, мен тыңдайым, біз теңбіз, феминизмді қолдады мысалға. YouTube-та керек десеңіз, мен әйелімнің үйіне барып тұрам деді. Мысалға Жандос өзі қызды сол нәрсеге үйретті. Екеуі не үшін жұп болып, не үшін Роза я деді, потому что Розаның ойына Жандостың ойлары келетін болғандықтан. Ал енді қазір біз бұлар жазғырып тұрмыз, не ғып сен бүйтесің, не ғып сен сүйтесің. Өздер басында ақылдасқанда келіскенде сондай бір-біріне көнді. Не үшін біз жазғырамыз, Жандосты да жазғырып керек емес, Розаны да жазғырып керек емес. Бірақ жаңындай нәрсе ғой. Бізде де сондай болшы, ренжісіп қалсақ бір-біріне атакада. Жоқ, ондай емес, наоборот, түсінісуге тырыспайсыңдар ма? Біздің пікіріміз не істейсіңдер? Сендермен біз өмір сүрмейміз. На бір үйде екеуің ғана өмір сүресіңдер да, бір-бірімен сөйлесіп, ана вот ғой, екеуің де мынандай болып тұрсыңдар. Сен Жандос сені жақтаса, немесе Роза сені жақтаса, сол жақтан адамдарға кам сүйсініп отырсыңдар. Жоқ, лучше өздерің сөйлесе алыңдар, өздерің шешіңдер. Мен осы тұрғыдашы Жандостан үлкен болғаннан кейін, әрі жаңа всегда бір ойлар ұнағаннан кейін айтынаған ойын білгім келіп тұр осы жастар туралы. Ал білейікші онда, Айдын мырза. Рахмет, Зарина. Сөз бергеніңе рахмет. Негіз берейін деп отқам. Рахмет. Енді қош келдіңіз, Роза. Маған бір амалсызда бір Мұхтар Шаханов ағамыздың өлеңі есіме түсіп тұр да, көріністен кейін саған жұп-жуас еркек керек, еркек емес телпек керек. Егер қайта туса ол Абай, ол да қалар ма еді саған ұнамай. Айтқаннан шықпайтын, неселіңді жықпайтын саған жұп-жуас еркек керек, еркек емес телпек керек деген сол кісінің бір сөзі есіме түсіп тұр. Енді қатты емесің сізге. Бірақ та мен сұрағым сізге, Жандосқа осынша қызғаныш, давление көрсетіп атқаныңыздың себебі бір шынайы бір сезіміңіздің дамығаны ма, махаббатыңыз ба, жоқ әлде бір эгоның мәселесі ма, соны айтып жіберіңізші. Енді эгоистық деп ойламаймын негізі. Егер де мен Жандосқа сезім болмаса, өзімнің не дейді намысымды таптап, қыздық да, қыз басымен мен келіп отырмын ғой студияға. Сол себепті де түсіну керек қой, басында просто күнде кездесіп, күнде сөйлесіп, сөйтіп келе атамыз да, бац, үш күнде жоқ болып кетеді. Сонда қалай, сонда көңілі сұп кетті ма оның? Қалай, менің көңілім ғана бар ма сонда саған? Жоқ, менің де көңілім бар, түсінесің ба? Біз ең басында ара қатынас басталды ғой, Роза келгеннен бастап, біз күнде сөйлесетінбіз, күнде кездесетінбіз. Енді адам құсап барлық жағдай түсіндіріп отырмын, айтып отырмын. Бұл жерде просто мен уақытым болмай жатыр, түсінесің ба? Жоқ, мен лапылдап келе жатырмын. Бұл өте қызғаншақ, как болып мынандай. Басып саватсың да сен сол оттышы? Жоқ, мен жүрегімдегі мысалы да, отты су құйып шашып, сөндіріп саватсың да мендегі сезімді. Бәрібір де, не дейді? Өш қазақ қайтан жанады ғой, проблема жатыр. Енді жандыруға тұрсайсың ба? Шық, и болды, жандың. Жандос, жандыруға не керек, не істеуге болады? Енді ол сезімдер керек қой, ол сезім бар мен деп. Сезім өшіп қалған жоқ, бұл кісі өзінің фантазиясымен өшіріп алған сол отты. Понимаете? Жарайды, Жандос пен Розаның арасындағы арасы қалай шешіледі екен мәселелері. Жарнамада екен білетін боламыз, алыстамаңыздар. Біздің ортамызда Жандос пен Роза. Сонымен мәселені қалай шештіңдер жалпы? Жарнама кезінде уақыт та болды. Иә, жарнама кезінде өзара шештік, барлығы қалпына келді деген ойдамын да, Розочка. Розочка, қалпына келді ма? Сөзің ғой, бірштік сөзі ғой. Әлі, көрдіңіздер ғой, браус сөзің деп отыр. Жарнама уақытында әңгіме керемет болған сияқты соған қарағанда. Иә, енді әрбір қысқа уақыттың өзі біз үшін алтын ғой негізі. Сол үшін сол сияқты. Екі минут көрсем де ғашықпын ғой саған бәрібір де. Екі минут көрсем де жетеді ғой маған.
Ең болмаса бір рет хабарласып тұршы енді осыдан кейін. Хорошо. Үш күн болмай. Біз одан кейін негізі суббота күні кездесуде күшті жерге бардық. Яғни ол кезде қар жаумай тұрған. Жақсы. Видеосы бар, көрсек болады. Көреміз, көреміз қазір видеоны. Сондай жайында жатыр. Айта беремін. Бұл кісі негізі біз айта берейін қай жерде болғанымызды. Бұл кісі айтқан ғой маған. Видеомыз дайын болды. А, дайын ба? Давайте. Туымағанда нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желдей жүрік жылқы мінбей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып туымағанда нетерем, өкініштен өртенерем өтемен. Қасиетті домбыраны қол алмай, қоңыр үнді әуелеткен кетерем. Шырқайтын ән қазақ, бір қазақтың бақыты мен бағына. Бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып туымағанда нетерем, қалай басқа байрақтарды көтерем. Жеті бірдей қазынамнан айрылып, жет атамды жаттай алмай кетерем. Қазақ болып туымағанда нетерем. Керемет видео болды. Керемет әсер. Сол әсерге бізге жетіп жатыр. Өте керемет. Құламадыңдар ма аттың? Жоқ, бұл кісі айтқан ғой, аттың құлағында ойнаймын деді да. Точно мороза деді. Содан кейін бұл кісі иә деді да, жүр кеттік деп суббота күні как раз шыққанбыз ғой. Мен айтамын ғой, нағыз еркек осындай болу керек та, атқа отыра алады. Міне сіздер айтасыздар, ой Жандос мынандай, нағыз еркек Жандостай болу керек қой. Менен де күш шабады екен негізі. Ана ипподромның аттары көбінесе жуас екен да, андай бізге қамшы бермеді да, қатты қатты шабайық деп едіміз. Мәссаған. Содан кейін сол бізде, содан кейін енді бір біріміз негізі жақсы түсінеміз. Бізде көбінесе арасында мен үш күн ғана хабарласпай қалдым да бұл жерде. Сол қате болып тұр. Иә, сол ғана қате болып тұр. Болды сол да. Онда тұрған ештеңе жоқ сияқты, енді хабарласамын дейді. Енді хабарласып тұрамыз, не переживай. Бірақ көп жағдайда енді. Әйгерім пікір айтсам ба деп отыр? А, давай. Айка. Мына жер, мына видеоны басында көрсету керек еді. Екеуі бақыттан бас айналып жүр. Мына жерге бір сағат бізді бір-бірімізбен қырылтырып. Жандос, сенікі болмайды, сенің өзіңнің ойының ау деймін. Үш күн хабарласпады деп айт деп Розаға өзің жазып жүрген бір жоспарларың сияқты. Жоқ, олай емес. Аяғында келіп алып, Роза, Жандос керемет ер жігіт деп бағанан бері жерге тығып-тығып. Бәріміз бір-бірімізбен қырылып отырмыз. Онда не керек бар? Немене мәз болып отырсың? Жоқ, бұл видеоның бар ғой. Мен бағана жіберуді ұмытып кеттім. Әйгерім ренжіп отыр. Жарнамадан кейін жібердім. Жарнамадан кейін ше. Мен бұл видеоны жіберуді ұмытып кеттім қалалық студиясына. WhatsApp-тарына түсіндірсіздер ма? Түсіндірсіздер ма дейді. Мына видеодан бәріміз шынымен настроениеміз жақсы болып көтеріліп кетті ғой. Бағана ертерек жібермеді ма Жандос? Бірінші осы көріп алу керек еді. Ұмытып кетіппін. Иә, содан кейін осы керек еді. Керісінше, сендер керісінше жасап жатсыздар. Қош келдіңіз, Роза ханым. Қош келдіңіз. Қалайсыз? Осымен енді екінші рет сіз кірген кезде былай көңіл күйіңіз болмай кіріп жатсыз да, ана жақта кіре салып жігіттер көрістіңіз. Бүгін кіре салып Жандосқа ренішіңіз білдіріп жатсыз. Түсінемін, үш күн алмаса мен де мүмкін ренжірмем. Мысалға енді сіздер жұптысыздар ғой, Жандос сенікі де дұрыс емес. Бір рет енді алып телефонды өзіңнің жайыңды айтуың керек еді. Үш күн деген енді былай айтқанда оңай нәрсе емес. Жақсы көріп тұр ғой сені. Сен керісінше оған Роза ханымға қуан. Бірақ сенің сезімің мүмкін басылып қалған шығар. Бірақ сен айттың ғой, енді жұп болдың, еркекше дәлелдейін бердің, 2020-ға дейін үйленемін дедің. Құдай қаласа енді тезірек алып кетсе Роза ханымды. 2020 уже жақындап қалды ғой. Міне бір екі аттасақ. Жандос, өзің жігіт екен дәлелде. Жандос, аттың басы сенде, сондықтан Розаны ренжітпеуге тырыс. Хорошо. Иә? Сәттілік тілеймін. Ау, Роза. Негізі менің сыйлығым бар. Жандосқа жасаған сыйлығым бар еді. Жақсы. Ол қандай сыйлық? Өзі қарасын. Өзі қарасын дейді. Ооо, рахмет. Керемет. Шығарып салайық ендеше. Сәттілік тілеймін. Ренжітпеңдер. Жандостың Розаның арасындағы мәселе шешілген сияқты. Содан кейін мәселе туындамайды деп ойлаймын.